Үш қызы мен 36 жасында жесір қалған Әсел Баймұхамбетованың негізгі жұмысы қазір отын жару. Отағасы қапыда атылған оқтан қаза болғаннан бері үйдің бар ауыртпалығы өз мойнында. Өткен ғасырдың 70-ші жылдары салынған Байсерке ауылындағы екі қабатты ескі үйден жолдасы тірі кезінде тарда болса пәтер алыпты. Бірақ ескі баспананың әуресі көп. Ақши ауданында жерлеу рәсімі болып жатқан кезде облыс әкімінің орынбасары Өнербаев Бақтияр мырза келді. Сол кісі сол жерде айтты. Артында қалған балаларына пәтер беріледі. Қалаған ауданыңыздан келіп алыңыз деді. Жарайды деп сол жетісі өткеннен кейін мен неге қалаған ауданыңыздан дегеннен кейін өзімнің прописный жерім сол Іле ауданы болғандықтан мен сол Іле ауданына бардым. Ол жерде апта сайын шақыра береді. Келесі апта келіңіз, келесі апта келіңіз. Бір жарым ай жүрдік осы үшеуміз. Көтеріп алып осыларды жүрдім. Келіп қалаған ауданыңыздан аласыз деген пәтері қайда? Сонда облыс әкімінің берген уәдесі. 18-ші шілдеде Алматы көшелерінде Күлекбаевтың терактісіне қарсы шығу үшін бұйрық алған 42 жастағы полиция сержанты алған оқ жарақатынан 12 күн ес-түссіз жатып қайтыс болды. Құқық қорғау саласында 23 жыл істеп, 3 жылдан соң зейнеткерлікке шығам деп жүрген жігіттің артында 12, 8 және 2 жасқа толмаған 3 кішкентай қызы қалды. Әкелерін сағынған кішкентай 3 қыз әлі күнге көз жастарына ерік береді. Әбілдайыптар қазір тек жәрдемақыға қарап отыр. Сабақтарыңды жақсы оқыңдар деп, бір-біріңмен ұрыспаңдар деп. Әйтпесе мен жүрегім ауырады дейді. Біз қазір папамыз сағынамыз. Папам үшін сабақты 5-ке оқимын. Мен папамды сағынамын. Папамыз келетін шақты бірақ келмейді. Сағынамыз. Бабам. Қарулы шабуылдан қаза тапқан полиция қызметкерлері отбасыларына Алматыдан ақшалай көмек те пәтерлер де берілді. Ал асыраушысыз әрі жұмыссыз отырған серіктің жары Әсел Баймұхамбетова баспана мәселесін көтеріп талай табалдырықты тоздырды. Жергілікті билік дайын үй жоқ деп түсіндіреді. Әсел Баймұхамбетоваға тиесілі семьясының отбасындағы мүшелерінің санына байланысты тиесілі пәтер беріледі деп жоспарланып отыр. Бұл аудан әкімінің бақылауында және облыстық әкімшіліктің бақылауында. Салынып отырған бүгінгі күнге бір ақ үй, Талғар қаласында 64 пәтерлі, одан басқа салынып отырған үй жоқ. Осы биылға жоспарланып отырған, енгізілуге, пайдалануға беріледі деп отырған осы жалғыз үй. Сондықтан осы үй бітеді, сол жерден алады. Талғар ауданында мемлекеттік бағдарлама бойынша салынып жатқан үй осы. 5 қабатты ғимаратта 64 пәтер бар. Ал күйеуі террористің қолынан қаза болған Әсел Баймұхамбетова пәтер кезегінде Талғар ауданында 735-ші адам болып тіркелген екен. Пәтер кезегінде тұрған адамдардың көптігіне қарамастан жағдайды ескерген аудан басшылары жұмыс бабында қаза болған Серік Әбілдаевтың отбасын жаңа жылға дейін осында көшіреміз деп отыр. Әмірболат Құсайынұлы, Ялқын Жанашым, Алматы телеарнасы.